Екінші сабағы координаталық сәуле. А деңгейіндегі жаттығуды қарастырақ. 14-ші жаттығу. Біріншісінде А, С және Д нүктелерінің координаталарын табыңдар. О нүктесінен басталған, О нүктесі яғни 0-ді білдіреді. Сосын 1, 2, 3, 4. Онда А нүктесі 4-ші координатаға келіп тұр. Келесі 5, 6, 7, 8, онда 9, 6, 10 болады. Екіншісін қарайық. E, F, L, M және N нүктелерінің координаталарын табыңдар. O нүктесі берілді 0, E нүктесі 10, онда келесі 20-дан басталады. 30, 40, онда F нүктесі 50, 60, N нүктесі 70, 80, 90, 100, M нүктесі 110, 120, 130, L нүктесі 140 болады. Енді 15-ші есепке қарайық. Координаталар басынан P, S, T және Q нүктелеріне дейінгі қашықтық неге тең? O нүктесі 0 деп берілді. Сосын S нүктесі берілді 40, онда P нүктесі 10, 20, 30, 50. Әр нүктелерінің арасында 10-нан санаймыз. Сонда келесі 60, 70, 80, 90, 100. 110. Q нүктесі 110 болады. Енді координаталарын басынан, яғни онда одан P-ға дейін 10, қашықтығы 10. Одан S-ға дейінгі қашықтық, одан S-ға дейінгі қашықтық 40 болады. Енді одан T-ға дейін 50, одан Q-ға дейін 110. Екіншісі, X, Y және Z нүктелеріне дейінгі қашықтық неге тең? О нүктесі 0, келесі нүкте, келесі координата 30, онда X бізде 60, 90, 120, Y сонда 150, 180, 210, 240, 270. Енді одан X-қа дейін ара қашықтығы 60. Одан Y-ге дейінгі қашықтық 150. Одан Z-ге дейінгі қашықтық 270. 16-шы жаттығудың біріншісі. 8-ші суретте берілген тауықтың Т, қаздың Қ, күрке тауықтың К массаларына сәйкес Т, Қ, К нүктелерін координаталық сәуледе белгілеңдер. Координатаның ең басына О нүктесін белгілейміз, яғни ол 0-ді білдіреді. Сосын ең кіші бізде 5. Онда мен соны белгілейміз. 5 килограмм. Бізде тауық, е? Келесі 10 килограмм. 10 килограмм бізде қаз. Онда қы деп белгілейміз. 15, 20 килограмм. 20 килограмм болса, бізде күрке тауық. Онда қы деп белгілейміз. Координатаның сының ең басында О нүктесін белгілейміз, яғни бастапқы нүкте. Сосын бағытын көрсетеміз, қай бағытқа. Содан кейін барып координаталарды белгілейміз. Мен 5, 10, 15, 25 ретінде алдым.
Екінші кенгуру к, бөкен б, қабылан к, қосаяқтың а, секіру ұзындығы сәйкесінше 7 метр, 10 метр, 11 метр, 2 метр. Амдардың секіру ұзындығын көрсететін к, к, б, к, а нүктелерін координаталық сәуледе белгіленген. О нүктесін белгілейміз, бағытын белгілейміз. Нөлден басталады. Енді 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ең кіші бізде 2 метр. 2 метр бізде қосаяқ, яғни аны белгілейміз. 2-ні табамыз. Аны белгілейміз. Келесі 7 метр. 7-ні табамыз. 7. 7 бізде кенгуру. Онда к деп белгілейміз. Сосын 10 метр. 10 метр бізде бөкен б. Соңында 11 метр ол қабылан. Яғни к деп белгілейміз. Б деңгейіндегі жаттығуды қарастырайық. Координаталық сәуледе К 11 нүктесінің сол жағында 4 кесіндіге тең аралықта орналасқан нүктенің координатасын жазыңыз. О нүктесін белгілейміз. Енді мұна нүкте 11 болса, оның сол жағында болса, 0-ге арай санаймыз. 10, 4 санаймыз, 1, 2, 3, 4. Яғни 10, мұнда 10, 9, 8, 7. Мұна нүкте болады екен, 7. Мұнда сол жағында 4. 4-те орналасқан нүкте болса, оның координатасы 7 болады. Ал оң жағында 3 бірлік кесіндіге 12, 13, 14. Яғни 14 координатасы 14 болады. Оңға 3 болса, оң жағына санаймыз. Ал сол жағына болса, 0-ге 0 мен К-ның арасындағы санаймыз. Оң жағында болса, 14. Немесе сол жағынан санасақ, біз 11-ден азайтамыз 4, тең 7 деп алсақ болады. Тура солай оң жағынан болса, біз 11 қосу 3, тең 14 деп табуға болады. Координата сіз баяқ, осылай есептеуге болады. Келесі 18. 9-ші суретте берілген M, N, S, K, P нүктелерінің координаталарын жазыңыздар. Бізге координата берілді. Координатаға байқасақ, бізде 600 деген бар екен. Осы нүкте ғана белгілі. Онда біз 500-600. Онда әр нүкте 100-ді білдіреді. Яғни мұнда 100, 200, яғни M нүктесі бізде 200-ді білдіреді. N нүктесі 300, мұнда 300, 400. 500, S нүктесі 500-ді білдіреді. 600, 700, K нүктесі 700, 800, 900, 1000, 1100, P нүктесі 1100-ді білдіреді екен. Балқаш B көлінің тереңдігі 27 метр. Бұл тереңдік Зайсан З көлігінің тереңдігінен 12-ге артық. Және Қазақстандағы ең ірі көлдердің бірі Алакөлдің А тереңдігі 2 есе кем. Тереңдігінен 2 есе кем.
Зайсан көлі және Алакөл тереңдігінің қанша метрге тең? A, B, Z нүктелерін координаталық сәуледе белгілейді. Алдымен есептей көрек. Бізге B 27 метр деп берілді. Бізде B нүктесі 27 метр деп белгілейді. Ал Зайсандыкі Балқаштан 12-ге артық. 27-ге қосамыз 12. Тең болады 39 метр. Ал Алакөлдікі Зайсан Алакөлінен 2 есе кем. 2 есе кем болса, оны 2 есе Алакөлдікін табу үшін 2 есе көбейтеміз. Сонда 39'a 2 көбейткенде 2'ге 9'ı көбейтеміз. 2'ге 9'ı көбейтеміз. 18, 8 жазамыз бір ойда. 2'ге 3'ті көбейтсек 6, 6'ға 1'ді қоссақ 7. Сонда 78 метр болады. Енді біз координаталық сәулені сызайық. Onuk düz, yani nölde masaladım. En küçüsü Balkaş. Onda bunu birinci belgileyimiz. Jirmajeti metr. Bu Balkaş. Sosun 39. 39 metrde Zaysan. 78'de Alakön. Енді С деңгейіндегі жаттығуды қарастырайық. 20-ші есеп А нүктесіне қарағанда оңға, солға қарай 2 бірлікке орналасқан Б нүктесінің координатасын табыңыз. Алдымен оңға қарай 2 бірлікке орналасқанын қарастырайық. Оңға болса қосамыз. Сонда біріншісі А қосу 2. Ал екіншісінде солға қарай болса, А-дан азайтамыз 2-ге. Координаталарын таптық. Мынау сонда B-ның координатасы, мынау да B-ның координатасы. Екеуі де B нүктесінің координатасы. 21-ші есеп. Біріншісінде А тең 2, онда B және С әріпімен белгіленген сандарды табыңыздар. Біріншісі А тең 2 болған жағдайда Б тең А 2 болса мұнда 1 болады, 2, 3, 4. Онда Б 4 болады. С нүктесі 5, 6, 7. С нүктесі 7 болады екен. Ал екінші жағдайда А тең 40. Онда B нүктесі A тең 40 болған. A тең 40 болған кезде алды 20, 20, 40, 60, B нүктесі 80 болады. С нүктесі 80-ден кейін 100, 120, 140. Онда С 140 болады екен. Үшіншісінде A тең 300. B қанша, С нүктесі қандай координатада орналасқан табайық. 300 болса, мұнда 150. 300-ден кейін 450, сосын 600. B нүктесі 600 болады. Келесі 750. 900. Онда С нүктесі 1050 болады. 22. 15 санының координаталық сәуледе белгілеу үшін координаталары басынан бірлік кесіндіге тең 15 кесіндіні салу керек. Егер осындай кесінділердің әр қайсысының ұзындығы 3 бірлікке тең болса, онда 15 санын
белгілеу үшін координаталық сәуледе қанша кесінді салу керек? 15 санын тағы қанша тәсілмен координаталық сәуледе белгілеуге болады? Осындай кесінді берілген. Егер осындай кесіндінің әр қайсысы ұзындығы 3 бірлікке тең болса, 3 бірлік. Мында 0-ден басталады, 1, 2, 3. Мында 1 болады, иә? Сонда 15 рет, 15 санына дейін жасау үшін, мында 15 болу үшін біз 15-ті көбейтеміз 3-ке. Тең болады. 3-ке 5-ті бөлсек 15, 5-ті жазамыз бір ойда, 1-ге 3-ті бөлсек 3, 3-ке ойда 1-ді қоссақ 45. Сонда біз 45 кесінді салу керек екенбіз. Мында 45 кесінді салу керекпіз. Осыдан басқа тағы неше түрлі әдіспен салуға болады? Яғни 2 бірліктен бастауға болады. 2 бірлік 1-ді білдіреді. Соған дейін 15. Сонда 15-ке 2-ні көбейткенде тең болады 30. Сонда 30 кесінді салу керекпіз. 30 кесінді белгілеу керекпіз. Келесі сызғыш қалай пайда болған? Оны өздеріңіз интернетте іздей көрсеңіз де болады. Өздеріңіз қызықты болу үшін. 24-ші есеп. Біріншісінде еліміздегі бұқтырма су қоймасының ауданы 5490 км2, ал Ресейдегі Братск су қоймасының ауданы 5470 км2. Қай су қоймасының ауданы үлкен? Онда екі ауданды салыстырамыз. 5490-ды және де 5470-ді. Алдымен бірінші цифрдан бастап салыстырамыз. 5 пен 5 тең, 4 пен 4 тең, 9 пен 7, 9 үлкен. Онда 5490 үлкен болады. Сонда бізде бұқтырма су қоймасы үлкен болады. Екіншісі, егер де 2.699.700 км² және 2.724.900 км² аудандарының бірі еліміздің жалпы ауданын Ж, екіншісі құрлық ауданының Қ берсе, су қорының С ауданының жалпы және құрлықтың ауданын табыңдар. Осы аудандарды салыстырыңдар. Шыққан теңіздерді жазыңыздар. Бізге жалпы аудан берілді. Және де құрлықтың ауданы берілді. Ал су қорынын табу үшін біз жалпыдан азайтамыз құрлықтыкін. Ал қайсы құрлық, қайсы жалпы екенін білмейміз. Ол үшін екеуін салыстырамыз. Салыстыруда алдымен бірінші цифрдан, сұраның бірінші цифрдан бастап салыстырамыз. 2 мен 2 тең, 6 мен 7, 7 үлкен. Онда 2.724.900 км² ол жалпы аудан. Онда қалғаны құрлық ауданы болады. Онда азайтамыз жалпыдан. 2.724.900-ден азайтамыз 2.699.700-ді. Бағамен есептесек 2.724.900 азайтылған 2.699.700. 0 ге 0-ді азайтсақ 0, 0 ге 0-ді азайтсақ 0, 9-дан 7-ні азайтсақ 2. 4-тен 9-ды азайтмай, 6-дан 1-ді сұраламыз, сонда 14, 14-тен 9-ды азайтсақ 5. 2-ден 1-ді сұралған, онда 1 қалады, 1-ді 9-ды азайтмаймыз, тағы 6-дан 1-ді сұраламыз. Сонда 12-ден 9-ды азайтсақ 3 болады. 7-ден 1-ді сұралған, 6 қалады, 6-дан 6-ды азайтсақ 0, жазбаймыз. 2-ден 2-ді азайтсақ 0, жазбаймыз. Сонда
Бізде қалада 35200 километр квадрат. Шыққан теңсіздік болса, осыны жазып береміз. 25-ші есеп сандарды салыстырыңдар. Біріншісі 93 және 89. Birinci sanın 9, ikincisinin birincisi 8, onda 93 ülken. İkincisi 201 және 210. 2 мен 2 тең, 0 мен 1-нің арасында 1 ülken, onda. Üçüncüsü 839 және 893. 8 мен 8 тең, 3 мен 9, 9 ülken, onda 893 ülken болады. Келесі 672 және 7002. 6 мен 7, 7 ülken, onda 7002 үлкен болып келеді. Келесі 4242 және 4224. 4 пен 4 тең, 2 мен 2 тең. 4 пен 2 4 үлкен. Онда 4242 үлкен болып келеді. Келесі. Келесінде бізде бірлік ондық мың, бірлік ондық жүздік, мыңдық, он мыңдық. Мында 5 цифр бар екен. Ал 6999 бізде 4 цифр. Бірлік, ондық, жүздік, мыңдық. Онда 5 орынды цифр үлкен болып келеді. 26 дұрыс теңсіздікті көрсетіңдер. 459 үлкен 145. 4 пен 1-ді салыстырсақ 4 үлкен. Онда бұл дұрыс. Екіншісі 900 үлкен 90. 903 орынды сан, 92 орынды. Онда бұл дұрыс. Келесі 1028, үлкен 1228. 1208. 1 мен 1 тең, 0 мен 2-ні салыстырғанда 2 үлкен. Онда бұл қате. Дұрысы кіші белгісі болу керек. Келесі 7521, кіші 7539. 7 мен 7 тең, 5 мен 5 тең, 2 мен 9, 2 мен 3, 3 үлкен. Онда кіші белгісі дұрыс. Келесі 99888 және де 99988. 9 мен 9 тең, 9 мен 9 тең, 8 мен 9-ды салыстырсақ 9 үлкен. Онда бізде кіші белгі болу керек. Келесі 62628 және 62. Бұл дұрыс, яғни 6, яғни 62624 ол 5 орынды сан. Мында 2 орынды сан. Әрине 5 орынды сан үлкен болып келеді. Дұрыс. Балалар сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.